Ассалаумағалейкум кәсіпкер достар, әріптестер. Мен қазақтың бір керемет нақыл сөзі бар, жалғыздың шаңы шықпас деген. Сондай бір керемет сөзден, нақыл сөзден бастағым келіп отыр бүгінгі сөзімді. Себебі ол тікелей мен қазір айтатын сөзге қатысы бар. Қазақ кәсіпкерлеріне арналған қазақ тілінде жүретін Көкбөрі деген бизнес клуб аштым. Телеграм желісінде кеше ғана тіркеп арнаны аштық. Ол жерге тіркеліп, бизнес клубтың ішінде болу барлығы тегін. Сондықтан да барлығыңыз осы сілтемеден өтіп, сол жерге тіркеліп, кәсіпкерлер ортасында болуларыңызды шақырамын. Бұл клубта апта сайын белгілі бір тақырыпты көтеріп, және сол тақырыпты жақсы білетін клубтың мүшесін тағайындап, спикер ретінде немесе шақырту арқылы бір спикерді тағайындап, таңғы шай ішетін боламыз, және оның қатарында мастер-майндтар ұйымдастырамыз, трансформациялық ойындар болады, және ерлер мен әйелдер клубтары болып бөлек-бөлек жиналып, өзімізге керек сұрақтарды, бизнес жайлы болсын, денсаулық жайлы болсын, және тағы да басқа сұрақтарды шешу арқылы осылай қызық жиналыстар өткізіп тұратын боламыз. Көкбөрі клубының мүшесі болу үшін сізге тек 3 нәрсе қажет. Бірінші, ол қазақ тілін жақсы білу керексіз, екінші, ол кәсіпкер болу керексіз, және үшінші, сылтау іздемей, жалқауланбай, мынау тұрған сілтемеге өтіп, біздің ортамызға қосылу.